Мына Арман ұстазға бір кісі аманатын айтып еді, соны жеткізейін деп тұрмын. Мен биыл Алакөлде Жарбұлақ ауылына барған кезде Шам мен Құптанның арасында уағыз айтып, сол уағыздан шыққан кезде бір бауырымыз «Сұрағым бар» деді. Бұл бір жыл алдын көрген екен карантинде. «Түсімде пайғамбарды көрдім», – дейді. Ауылдың қарапайым азаматы. «Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам Арман ұстазға сәлем айтты, соны мен жеткізе алмай жүрмін, сіз көрсеңіз, айтыңыз», – деді. Сол сәлемін жеткізіп қояйын деп. Мынау намаз, жұма тоқталды ғой енді карантинге байланысты. Сол кезде «Түсіме пайғамбар кірді», – дейді. «Сен Арман ұстазға айт, жұманы тоқтатпасын», – деді. Мен ол кісінің өмірін таба алмадым, енді сіз кездесетін шығарсыз, соны айтып бар деді. Сол жаңа менің есіме түсіп отырмын. Арман ұстаз, міне, бауырымыздың аманатын жеткіздім. Алла Тағала баршамызға пайғамбармен болуды нәсіп етсін. يا حبيبي يا محمد.